Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, парасат орденінің иегері, қаржы саласының үздігі Қалқазбек Хажибеков 70-тің жотасына шықты. Мерейтой иесін облыс әкімі Қырымбек Көшербаев қабылдап құрмет көрсетті. Адалдық жауапкершілік. Бұл қаржы саласының жілігін шақ майын ішкен майталма маман Қалқазбек Әжібековтің өмірлік ұстанымы. Еңбек жолын Жаңаорған аудандық қаржы бөлімінен бастап, әр жылдары облыстық қаржы басқармасында банктерде қызмет етті. Еліміз тәуелсіздік алған тұста облыс әкімі орынбасары лауазымын атқарды. 42 жыл табан аудармастан аймақтың экономикасын көтеруде қаржы саласын нығайтуда аянбай еңбек етті. Мерейтой иесін аймақ басшысы құттықтап, облыстың құрмет грамотасын табыстады. Елдің алдындағы тазалық әрі жауапкершілік. Сол үлкен қиыншылықты кезеңдерде Қалқазбек Әжібекұлы үлгі көрсетті. Өткен облыстың қаржы тайқазанын толтыруға жауап тұрған қаржы басқармасында сауаттылығымен, біліктілігімен, үлкен жауапкершілігімен, әділеттілігімен қызмет атқарған Қалқазбек Әжібек еңбегімен ұйымдастыру шеберлігін айрықша атап нетеді және қазіргі буындағы жүрген қаржыгерлер бәрі сізді өзіміз ұстазымыз, ағамыз деп мақтанышпен айтады. Қаржы саласы жергілікті атқарушы органның бюджетін құрауға да оның сапалы орындалуына да тікелей жауап беретін сала. Сондықтан артылатын жүк те ауыр, жауапкершілік те жоғары. Бұл үдеден Қалқазбек Әжібеков абыроймен шықты, дейді әріптестері. Қай жерде жұмыс істемесе де бәр жерде адал, таза қызмет жасады. Енді ол қаржыгерлерге кішкене былай дұрыс нәрсе де немере бар, шөбере көріп, шөпшек көрсін дегім келеді. Кәсіби мамандығы, мол адамгершілігі, тазалығы енді ерекше деп қалайтыз да тұрарлық. Осы бірінші қалпына еліне адал еңбек істеді. Кеңестік социалистік республикалар одағының қаржы саласы үздігі төсбелгісі, Қазақстан Республикасы қаржы министрлігінің құрмет грамотасы, Қазақстан Республикасы президентінің алғыс хаты және Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері парасат ордені. Бұл марапаттар білікті қаржыгердің өлшеусіз еңбегінің нәтижесі. 48 жыл деп атсам, соның енді 30 жылдан астамында тек осы қаржының түсуі, оның жаратылуы, мына халық шаруашылығының дамуы. Мен енді бір кісідей атсалыстым, аударып тастадым деп айта алмаймын, бірақ осыған жаңағы еліміздің, әсіресе осы өлкеміздің көркеюіне, осы қаржының өзінің бағыттарына жұмсалуына жұмыс жасады. Иә, бейнеттің зейнетін көру деген осы болар. Мерейтой иесіне құрмет көрсетілді. Белгілі қаржыгердің өмірлік ұстанымы жас мамандарға үлгі етілді. Тажмұрат Әлжанов, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.